Астанада эстрада жұлдыздары 3 ай бойы ашық аспан астында тегін концерт береді. Ұйымдастырушы Қазэкспо Конгресс ұлттық компаниясы. Мақсат жаз бойы елордалықтар мен қала қонақтарына ерекше көңіл күй сыйлап мәдени демалыс ұсыну. Маусым этнофестивальмен ашылды, концерт көріп келген әріптесім толықтырады. Экспо іскерлік аумағында жазғы концерттік маусым басталды. Енді әр демалыс күні кешкі 7-ден бастап эстрада жұлдыздары Астана тұрғындары мен қонақтарына әннен шашу шашады. Бұл іс-шара 42-ке дейін жалғасады. Былтыр мысалға 13 концерт өткізілді. Биыл да біраз концерт өткіземіз деген жоспар бар. Солардың ішінде 101 тобы, Қайрат Байекенов, Маржан Арапбаева, Мирас Жүгінісов сынды әртістер өз өнерлерін көрсететін болады. Бүгін этнофестиваль ашады. Сондай-ақ көрме алаңында Гараж Фест жәрмеңкесі өтті. Мұнда 50-ге жуық кәсіпкер ұлттық нақыштағы бұйымдарды, экосөмкелер мен майшамдар және өзге де тұрмысқа қажетті дүниелер ұсынды. Кәсіпкерлер бұл әлеуметтік жоба алдағы уақытта жалғасын тапса дейді. Мен өзім қолдан жасатын сыпыра, скатет, раннер, тағы да басқалар, фартук соларды істеп алып келемін. Негізі ярмарка өте жақсы өтеді. Әр өткен сайын ярмарка жақсырақ болады. Әрине қалаймыз, иә. Өте жақсы ұйымдастырылады. Сондай-ақ мұндағы болашақ энергиясы мұражайы да кешкі уақытта жұмыс істейді. Мұнда қала қонақтары баламалы қуат көздерінің түрлерімен таныса алады. Ал кішкентай балаларды іскерлік аумақта роллер-дром алаңы күтеді. Динара Жарқынбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.